Так, телефонымды алдым, все, бара берсем болады енді. Бүгін сәл кешігіп ұйықтап қаптым. Но ничего, әлі адам келген жоқ шығар. Так, бәріңе сәлем, достар. Бүгін көріп тұрғандарыңыздай, өзімнің ВАЗ салонын аштым. Енді барып көретін боламыз. Бүгін кешігіп қалдым, екі житель тұр екен, уже клиенттер келіп қойған. Қалайсыңдар, житель? Сәл кешігіп қалдың, ренжімеңдер енді. Че там? Е, біз сені күтіп отқанымыз жарты сағат болды, тезірек демейсің ба? Е, бопты, келдік қой енді, айта беріңдер, қандай машина ұнайды? Қазір, күте тұрыңдар 5 минут. Так, кілттер тұр мына жақта. Все, айта бер. Е, ана жақта тұрған ашық көк бар емес па, соны көрші. Ашық көк дейді. Так, мынау, иә, міне, осы машинаны айтып жатыр. Так, бұған біз 50 ақша берсек болады, 50 ақша тұрады. Е, короче, чоп четко. Е, алатын болсаң, 50 ақша конкретно, қазір алып кет. Е, жақсы жүреді. Е, 50 ақша сәл көп деп ғой, 40-қа бере алмайсың ба? Е, 40 никак, 50 өзі азғантай ақ қой. Алсаң ал, алмасаң алма. Все, аласың ба? Так, онда бұны біріншісі кетті. Берші, ал, бер. Бер дейді. Қазір, күте тұр, бірінші тест драйв жасап көрейік. Так, айдалына ма, көрейік. Все, міне, от алдыру ғана қалды. Негізі бүйтіп бүйтіп қимылдап тұр. Все, мынаны бере берсек болады, документі мен кілті. Так, қыстырып қалдық қой, тез тез барайық енді жителге. Все, житель, мә, документі. Так, міне, кілті, мынау документі. Все, айдай берсең болады. Тоқта, бірінші ақшаны бер. Все, міне, ақшаны лақтыр, 50. Ха, тоқта, тоқта, а, бәсе, міне, все, 50 болды. Мә, кілтің, мә. Все, мынау келе берді ғой маған. Так, кірейік енді. Е, мынау түсе берді ғой, житель, мә. Так, не, сәл алысқа лақтырып тастайық или тұра тұрсын енді. Короче, ақшамызды салайық, уже бізде 50 ақша бар. Уже житель айдап кетіп қапты. Все, міне, қараңдарсай. Так, істей ма анау, көрейік, бір бір тексеріп қояйық. Тағы да клиенттер келіп қалғанда істемей тұрмасын. Все, анау күтіп қалған сияқты, тез тез барып сұрап келейін енді. Так, ВАЗ салоны че то бүгіндікке жақсы болып жатыр. Е, че там, житель, не аласың? Е, маған анау көк четырка тұр ғой, четырнашка, сол қанша? Е, ол 1,5 стак, четко әдемі тұр, алып кетсей. Прям қара, виді зор. Е, маған дима, қымбат қой, бір стакқа берші. Е, житель, өзі арзан тұрады, алып кетсең, алып кетсе. Е, бір ауылда тұрамыз ғой, бере салсай, не болды? Е, бір ауылда тұрғанда да бәрі ғой. Е, алсаң ал, бұл бизнес. Е, онда мен кеттім, е, адам болмайсың. Все, анау кетіп қалды. Мынау көк Приораны қараңдар, ең қымбаты осы, әдемі тұр, иә. Так, көрейік, клиенттер келді ма, келмеді ма? Е, ба, қараңдаршы, қанша клиент келіп қойған. Че там? Че там, Дима, салонды ашыпсың ғой, кән, көріп кетейік. Көріп кетіңдер, давайте. Қайсы машинаны қалайсыңдар? Эм, мына жақтарда, міне, тола машина тұр. Е, анау сарыны берші, сары, қызғылт сарыны, сол қанша? Е, ол 50 ақша ғой, 50 ақшадан. Так, соңғысы қалды, сол 50 ақшадан ең арзаны. Е, соны көрші маған. Так, көрейін ба? Е, давай, тез тез, тез тез. Алатын болдың ба? Е, алам, алам. Все, уже бізді екі арзан машина өтіп кетті, мен өтпеді ма десем. Так, міне, кілті мен документі. Все, жителге берейік, ақшасын алып, сандыққа салып. Кәне, анау житель? А, міне, өзі де тұр. Так, міне, житель, кілті, міне, документі. Все, ала бер. Машинасы да тұр. Так, тексеріп көрейік, айдалына ма? Айдалынады екен. Так, міне, бұрылып бұрылып тұр. Так, жителге бере берсек болады енді, смело. Айдалынып тұр, зор болып тұр ғой. Так, ең арзан екі машина уже сразу өтіп кетті бірінші болып. Так, міне, ақшасы тұр екен. Так, документі де алынып кетті. Все, түгел ақша. Мә, документің мен кілтіңді ал. Міне, кілт, документ, все, давай. Так, келесі бізде, міне, ақшаны салып қойық. Уже бізде почти 2 стак болды. Так, уже кетіп қапты. Келесі бізде осы ма? Е, саған қандай машина керек? Е, маған анау Приора ғой. Е, Приора қымбат тұрады. Е, білем, білем. Қанша, қанша? Е, 2 стак ақша. Е. Ё-моё, қымбат қой. Е, бопты, берші. Е, житель, мен алайын деп жатырмын ғой ол көк Приораны. Кім, кім? Е, мен 2,5 берем. Е, 2,5 беремін дейді, көп беремін деп жатыр ғой житель, не істейміз? Е, мә, Дима, мен түсінші, балаларым бар, таксовать етіп ақша табу керек, көріп тұрсың ғой. Сол машина алсам, соның бәрі мінеді ғой. Е, мен айттым ғой менікі деп. Е, 2,5-ға берсе, Дима. Е, житель, бірақ түсініспеушілікпен қарауға болады енді, көріп тұрсың ғой. Маған берші, все. Е, маған берші, үш стак қалады, үш стак. Е, Дима, 2,5-ға берші, бопты. Е, житель, түсініспеушілікке қарауға болады енді. Е, сен өзің біреусің, ақшаң жетеді, байсың. Так, маған бере салайық енді, житель. Е, Дима, болмайды ғой, берсе маған, үш стак қаламын деп жатырмын. Так, 2,5 стакқа берейін онда. Так, документі мен кілтін алайын. Все, ең мықты машина уже сатылып кетті. Приора негізі жақсы ойлаймын, таксовать еткенге де жақсы, тез тез заказ алып, фыр фыр айналып келесің. Так, мә, житель, кілті, документі, все. Мынау түсіп кетті, мә, мынау да түсіп кетті, сәл алысқа лақтырайын. Мә, алып ал. Так, енді Приораны бір көрейік, айдалынып тұр ма, нормальный ма состояние сі? Бірақ бұған әдемі болып тұр, қараңдарсай, салонның өзі. Так, айдалып тұр, все. Так, болды, житель, все, все, житель, әдемі айдалынып тұр, алып кете берсең болады. А, ақшаны бере сал бірінші. Все, міне ақшаң. Міне, ақшаң, ала бер. Все, көрдім. Так, дұрыс, 2,5 стак тұр. Е, давай онда. Е, все, давай. Мә, кілтің, документің. Так, уж мә. Так, енді қайт кірейік та, ақшамызды салып қояйық. Е, мынаның документі қайтып түсіп кетті, мә. Так, енді ақшамызды салып қояйық. Так, уже бізде ақшамыз жиналып жатыр, қараңдаршы, пустой нет, уже ақша бар. Так, сандыққа салдым, анау уже кетіп қапты. Екеулерің шешіп қойдыңдар ма, қандай машина алатындарыңды? Иә, Дима, шешіп қойдық. Мен четырканы, анау пятнашканы алады ғой. Е, екеуі де 1,5 стактан, короче, бере берейін ба? Иә, бере бер. Все, тогда міне, четырнашка, документі. Так, мә, житель, міне, кілт, документі. Ал енді пятнашканікін берейік. Так, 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 міне, кілті, документі. Все, осы екеуінен басқа машина қалмады. Міне, житель, кілт, документ. Все, қазір бір көріп шығайын. Так, пятнашканы көрейік. Все, әдемі болып тұр, оталдырып айдап кетсе болады. Так, енді мына четырканы көрейік. Все, әдемі айдалынып тұр. Все, сип синий болып, черный, синий, әдемі тұр. Так, енді барайық. Так, ақшалар. Е, міне ақшаң. Так, үш стак болу керек, көрейік. Так, все, дұрыс. Е, онда біз айдап кете береміз. Иә, смело айдай беріңдер. Все, біз ақшамызды салайық. Бәрі машинаны сатып тастадық. Так, ақшаларымызды салып қойып, бүгін жақсы сатып жібердік машиналарды. Өзімізге тағы да бір мықты машина алып алсақ болады или үй ма. Короче, керек болып қалады бұл ақшалар. Енді қараңдарсай, мына жақта дейтін бір так, қырын ақша шығып қалады. Все, онда мына екеуі уже кетіп қапты. Қараңдарсай, пустой болып қалды, жайында ғана толып тұрған еді. Так, онда үйімізге келейік, бір барып келейік. Ақшаларды кейін салып қоятын боламыз. Так, осымен видеоның аяғы келді. Ал всем удачи, давайте.